біздің арамыздағы сыр боп қалсын. Мен күнде кеш батқанда жұлдыздар арасымен жер ғаламшарын ұшып келем. Ертегін жақсы көретін Ерсұлтан мен Кәусәрді білесің ғой. Олардың үйінің шатыры менің сиқырлы бөлмем. Мыңдаған жылдар бойы осы жер құпия мекенім болады. Бірақ құпияны құлпа ашылатын кез келеді екен. Мен ғажайыптар ғаламшарынан келген ертекшімін. Балалардың досымын. Өйткен олар тылсымға сенеді, адал достықты бағалайды. Менің сиқырлы кітабым, ертегінің қазынасы. Саған арнап, ертек айтайын. Ертек айтайын. Құсағай. Оу. Насағатты істеп бермішсің ал. Я, мен де істелімге жатыр. Мен де көрдім істелім бай. Жүрмей тұрма сонда? Я. Қане көрейін. Бере қай. Сиқ-сиқ. Бұл сиқырлы сағат бекен өзі? Білмейміз, білмейміз. Жей, осы сендер сиқырлы сағат туралы ертегін білесіңдер ме? Жоқ. Айтып берейін бе? Я. Отыр қалыңдар. Ерте, ерте, ертеде орманда бір қонжық өмір сүріпті. Қонжық деген білесіңдер ме кім екен? Қоян. Қонжық деген қоян емес. Түлкі. Жоқ. Кірпі. Жоқ. Қонжық деген аюдың баласы. Ол өзіндей семіз, топ-томалақ. Осындай болған екен. Иә. Томпақ. Томпақ. Сөйтіп, қонжықтың өзінің бір керемет әдемі сиқырлы сағаты болған екен. Ол сағат күнде қонжықты таң атпай деп ұйқысынан оятады екен. Қонжық сөйтіп ерте тұрады екен. Сөйтіп өзінің тамағын жейді. Иә, балық жейді. Сөйтіп бір күні қонжық таңертең сиқырлы сағаты шыр-шыр-шыр-шыр-шыр деген кезде тұрмай қояды. Шыр-шыр-шыр-шыр-шыр дейді, сонда да тұрмайды. Сөйтіп сағат ән айта бастайды. Қане, көзімізді ашайық, ұйқымыздан тұрайық, қолымызды созайық, жаттығу да жасайық деп күнде оятып алады екен. Бір күні төбеде ұшып жүрген сауысқан, осы маған сиқырлы сағаттың дауысы ұнамайды. Таң атпай бәрімізді оятады. Неге оятады деп ренжіп жүреді. Мен бұны бір амалын тауып ұрлап кетуім керек дейді. Айыплауға болмайды ғой, сағат бәріне де керек емес пе? Иә, оны енді сауысқан түсінемін. Мен ұрлап кетемін. Содан кейін бұл сағат ешқайсымызға кедергі жасамайды. Таң атпай бізді шар-шар-шар-шар деп шарылдап оятпайтын болады дейді. Сөйтіп бір күні қонжық деп ұйықтап жатқан кезде сағат шарылдайды. Шыр, шыр. Қонжық тыңдамайды, естімейді. Ұйықтай береді, ұйықтай береді. Сағат қанша шарылдаса да ұйықтай береді. Соны пайдаланып сауысқан ақырын келеді. Ақырын басып келеді. Сағатта хоп деп алып қашып кетеді. Қонжық сол кезде көзін ашады да, ей, әкел менің сағатымды деп артынан қолай жөнеледі. Жүгіріп келе жатыр, жүгіріп келе жатыр, жүгіріп келе жатыр. Былай. Иә, былай жүгіріп келе жатыр, жүгіріп келе жатыр. Ал сауысқан болса, ол ұшып қашып келе жатыр, қашып келе жатыр. Бірақ та алдынан бір ақ қайың шығады. Ақ қайың? Иә, қайың бүйтіп шаршап кеткен. Қайың қонжыққа айтады. Қонжық, сен маған су әкеп бересің бе? Мен қатты шаршадым ғой дейді. Сөйтіп қонжық сағатына бір қарайды. Сауысқан ұшып бара жатқан көріп, содан кейін қайыңға бір қарайды да, жарайды енді көмектесе салайыншы дейді. Өйткені өте жақсы қонжық қой ол. Сөйтіп жүгіріп барады да анау таудың басына қарай. Ерсұлтан сияқты тез жүгіріп барады да. Ерсұлтан тыңдас. Келеді ғой. Иә. Жүгіріп барады да не істейді? Суды алып келеді, иә? Алып келеді де қайыңның түбіне су құяды. Сөйтіп қайың
Su ішіп, ай, деп бір рахаттанады. Есін жияды. Иә, есін жияды. Сау бол, қайын. Мен ана сағатымды қайтаруым керек дейді де, қонышы қайттан жүгіріп кетеді. Жүгіріп келе жатады, жүгіріп келе жатады. Сөйтіп алдынан тиын шығады. Тиын? Иә, тиын шығады. Тиын қайтады. Тиын, сен мына жерден сауысқан көрген жоқсың ба? Ол менің сағатымды ұрлап кетті, мен сиқырлы сағатым болып еді, соны алып кетті дейді. Тиын айтады. Қойшы, қонжық. Мен өзімнің сенсіз де шаруам көп. Менің анам маған мына орманнан көп жаңғақтарды теріп алып кел деген. Ал мен болсам әлі үшеуін де терген жоқпын. Таба алмай жатырмын мына шөптердің арасынан дейді. Сөйтіп қонжық сауысқанға бір қарайды. Жарайды енді. Жарайды, жүрші мен саған көмектесемін дейді де, қолына дорбасын алады да, олдар тиынмен бірге жоқ жүгірмейді. Тиынмен қонжық екеуі жаңғақ жинайды. Бір дорба жаңғақ жинап береді де. Ал жақсы, тиын, сау бол, мен сауысқанға барып өзінің сағатымды қайтарып алуым керек дейді де, жүгіріп кетеді. Жүгіріп келе жатыр, жүгіріп келе жатыр. Құс болса ағаштың басына қонған екен. Ол шаршамай ма не? Жоқ, ол шаршаған ғой. Ол шаршап кеп ағаштың басына қонған, сөйтіп сағатты бір жерге тығып қойған. Орманның бір жеріне тығып қойған. Қонжық сауысқанға қарайды да, ей, сауысқан, қане тез қайтар менің сағатымды. Қайтармай. Ол таң атпай бәріміздің ұйқымызды қашырады, мазамызды қашырады, сондықтан қайтармаймыз. Ол өте жақсы, ол керемет сиқырлы сағат. Ол ән айтып бәрімізді оятады. Ерте тұрған бәрімізге де жақсы емес пе, пайдалы емес пе дейді. Жоқ, оның тіпті пайдасы жоқ. Керек болса тауып ал, мен оны бір жерге тығып кеттім дейді де, ұшып кетіп қалады. Сөйтіп қонжық ойланып отырған кезде, сағат қандай сағат? Сиқырлы сағат қой. Ол ән айтады. Ормандағы қонжықтың құлпын айы көп екен, теріп-теріп алайық, қалтамызға салайық деп ақырын дауыс шығарған кезде, қонжық тыңдап сол дауысқа қарай келеді де, сағатты тауып алады да. Сағат қолын алып қашады сауысқаннан. Сауысқан болса артынан деп ұшып келе жатыр. Ерсұлтан қонжық болса мен сауысқанмын. Қане қаш! Тез қаш, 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 қаш. А, тоқта! Сөйтіп қонжық тиынды кездестіреді. Тиын, мен сауысқан қуып келе жатыр. Сен маған көмектесші дейді. Тиын айтады, мен сен анау қайыңның түбіне апарып сол жерге тығалам. Жүр ендеше дейді де, қайыңның қасына алып барады. Қайың айтады, қонжық, сен маған көмектестің, сен өте жақсысың. Мен сені бар ғой, мен сені өзімнің құшағыма қатты қысып, мына бұталарыммен бүйтіп жауып, сауысқаннан тығып қоя аламын. Кел дейді де, сауысқаннан жасырып қояды. Сауысқан ұшып кеп қонады да, былай қарап істейді, былай қарап істейді. Ана жақтан ағаштардың жан жағын төбесін қарайды, жан жақтан таппайды қонжықты. Қонжық қайда тұр? Оны қайын тығып тастаған, иә. Сөйтіп сауысқан қонжықты жан жақтан іздеп таппайды да, қолын бір сілтейді де, эх, жарайды дейді де, кетіп қалады. Сол кезде қайын ақырындап бұталарын ашады, оның ішінен қонжық шығады, қолында сиқырлы сағаты бар, өзінің үйіне ақырындап кіріп кетеді. Міне, көрдіңдер ме? Егер сендер біреуге жақсылық жасайтын болсаңдар, ол жақсылықтарың сендерге көп, 10 еселеп, тіпті 100 еселеп қайтады екен. Мен балабақшаларға бәріне де көрсетемін. Көмектесіп жүрсің бе бәріне? Сен ше, Ерсұлтан? Мен де көмектесемін, сабақтағыларды көмектесемін. Сабақтағы достарыңа көмектесесің бе? Иә, кітапты алмай жатқанды көмектесемін. Ауыр кітаптарды көтере алмай жатқанда көтерсесің, иә? Ал мен біреу жылап жатқанда мен біреуді жұбатамын. Жұбатасың ба? Айналайын, дұрыс, міне дұрыс. Көрдіңдер ғой. Сөйтіп жұбатып, біреуге көмектесіп, көңілін көтеріп сөйтіп жүру керек, иә? Ертегі ұнады ма сендерге? Иә. Кішкентай бүлдіршіндерге қайырлы түн тілейік ендеше. Осы мен ертегі дәмі, мен келіп көрпеңді жаба, басыңнан сыйпаймын бая, қайырлы түн тілеп саған. Түн аспан шырағын жақты, алтын күн маужырап батты, көзіңді жұма ғой ботам, ұйқыға бата ғой тәтті. Бесік боп тербесін бұл ән, бағытты аспанға бұрам, жап жарық жұлдыз боп көкте, ұйқыңды көзетіп тұрам.